Ал билікке оппозиция саналатын жалпылттық социал-демократтар партиясын оның бұрынғы төреғасы Ермұрат Бапи сотқа бермекші. Саясаткер 6-шы қыркүйекте саясы ұйымның кезектен тыс съезі заңсыз өтті, мені төрағалықтан заңсыз ығыстырды дейді. Бапи Мырза оған қоса өзін партиядан кетірген шетелді ғашып жүрген Бергей Рысқалиев деп мәлімдеді. Лондонда жүрген экс-әкімнен 100 000 доллар ақша алғанын Ермұрат Бапи мойындайды. Ал сәуір айында партия басшылығына келгенде ЖСДП-ның 200 000 доллар берешегі болыпты. Сол қарызды өтеймін деп қолхат бергенін айтады. Қазақстанда жемқорлық бабымен 17 жылға сырттай сотталған Бергей Рысқалиев саяси ұйымға елі кеткісі келді дейді Ермұрат Бапи. Тіпті партияның съез өткенде қазіргі басшыларына 100 000 доллар беріп, саяси ұйымды толық ықпалын алды дейді. Ол өзі табиғи тұрғыдағы сараң адам. Ол жаңағы әрбір жаңағы 1000 долларын есептейтін сараң адам, ол қалай 100 000 долларын сұрамайды. Себебі жаңа сауда бойынша ол сол күні немесе содан кейін ол жаңа 100 000 долларды қарызын берді, партияның толық қожайыны атанды.